Үржар колледжі коммуналдық мемлекеттік мекемесінің кітапханашысы Кашымбаева Анаргүл Нұрқасымовна. Бүгінгі кітапхана сағатының тақырыбы еңселі елдің елбасы. Сабағымыздың мақсаты елбасы Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сан қырлы талант иесі, құдіретті тұлға екенін таныту, елімізге еңсе тіктеп, мемлекетімізді мығымдап берген, халқымызды әлемге танытып, алаш баласының абыройын асқақтатқан елбасының кісілік келбетін меңгеру, елін сүйген, елі сүйген елбасынан үлгі алуға тәрбиелеу. Құрметті оқырмандар, бүгінгі еңселі елдің елбасы атты ашық дәрісімізге қош келдіңіздер. Әр ойдың астарында осы арада ағайын ой жіберіп жіті қара, тәуелсіз Қазақстанның тарихында тұлғасы елбасының жеке дара деп ақын жырлағандай, елбасы десек тәуелсіздік, тәуелсіздік десек елбасы ойғыр алып, бақытты күндеріміз алтын сәуле шашады. Олай болса, елбасы Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өмір баянымен танысып өтейік. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 1940 жылы 6 шілдеде Іле Алатауының баурайындағы Алматы облысы Қарасай ауданы Шамалған ауылының Үшқоңыр жайлауында Әбіш пен Әлжанның отбасында дүниеге келген. Сәбиге ат таңдаудың өзі жатқан бір хикаяға айналды. Тойға жиналған ағайын туыс түрлі есімдерді тұс-тұстан айтып жатты. Ең ақырында жаңа туған ұлдың әжесі Мырза бала мынадай ұсыныс білдірді. Менің немерем екі бірдей есімді алып жүрсін. Оның аты Нұрсұлтан болсын. Әлемдегі барлық әжелер секілді Мырза бала да немересінің азамат болып қалыптасуына ерекше еңбек сіңірді. Әкесі Әбіш 1903 жылы Алатаудың бөктерінде Назарбай бидің шаңырағында өмірге келді. Әбіш Назарбаев көңілді, қадірлі адам болды. Ол тек қазақ тілінде ғана емес, орыс және балғар тілдерінде де еркін сөйлейтін. Ол қазақ және орыс әндерін беріліп айтатын, әңгімелескен адамның зейін қойып тыңдап, пайдалы кеңес бере білетін. Әбіш Назарбаев 1971 жылы қайтыс болды. Анасы Әлжан 1910 жылы туған, ән салумен суырып салмалық өнерімен алдына жан салмаған. Жарқын жүзді Әлжан ұлын үлкенді құрметтеуге, сыйлауға баулды. Оның ұлттық дәстүрлерге, ән жырларға, салт ғұрыптарға құштарлығын оятты. Әлжан Назарбаева 1977 жылы қайтыс болды. Нұрсұлтан ерте есейді. Орта мектепті бітіре салысымен Кеңес одағының аса ірі Қарағанды металлургия комбинатының көлемді құрылысына аттанды. Құрылыста біраз еңбек еткеннен кейін бір топ қазақстандықтар мен Украинаның Днепродзержинск қаласына барып металлург жұмысшысы мамандығын меңгерді. Шойын құюшы, домна пешінің көмекшісі жұмыстарын атқарды. Ал кейінірек инженер дәрежесіне көтерілді. Сол жылдары оның басшылық қасиеттері жарқырап көрінді. Қалалық, облыстық және республикалық көлемде басшы органдарда жауапты қызметтер атқарды. Металлургиялық комбинаттың да партком хатшысы, Теміртау қалалық, Қарағанды облыстық және республикалық партия ұйымдарында экономикалық салаға жауап беретін хатшы болды. Ол Қазақстан үкіметінің басқарғанда 44 жаста болды. Осылайша оның саяси өмірбаяны басталды. Елбасының жұбайы Сара Алпысқызы Назарбаева. Елбасының 3 қызы бар. Дариға, саяси ғылымдардың докторы. Динара, Назарбаев атындағы білімді қолдау қорын басқарады. Және кенжесі Әлия, бизнеспен айналысады. Элитстрой құрылыс компаниясын басқарады. Ардақты оқырмандар, 1991 жылы 1 желтоқсанда алғаш рет Қазақ СССР президентінің жалпы халықтық сайлауы өтіп, ол сайлауда Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ел президенті болып сайланғаны баршамызға мәлім. Яғни, өз тағдырын өзі айқындауға алғашқы қадам жасаған Қазақстан үшін 1 желтоқсан мемлекеттік тарихының мерейлі күні саналуға орны лайықты. Жоғарғы парламенттің бекітуімен 2012 жылы 1 желтоқсан Қазақстанда алғаш рет тұңғыш президент күні мемлекеттік мерекесі ретінде аталып өтіп, бұл баршамыз үшін қуанышты оқиға болды. Елбасына деген ел құрметін айрықша айғақтауға арналған бұл мерекенің дәстүрлік іс-шараға айналуға орны бар екенін шынайы сезіммен айтып өтуге тура келеді. Биыл міне
тағы да осы мерекені тойлағалы отырмыз. Бүгінгі күні елбасымыз, Қазақстанның тұңғыш президенті, қарулы күштерінің жоғарғы қолбасшысы, Қазақстан халықаралық ассамблеясының төрағасы, қазақтардың дүниежүзі қауымдастығының төрағасы, ғасыр адамы, экономика ғылымының докторы, академик, әнұранның авторы, жазушы, бейбітшілік пен қауіпсіздік жаршысы, алғыр басшы, көреген саясаткер екенін көріп отырмыз. Бүгінде қаншама ақын жазушылар еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа арналған қаншама кітаптарын жазуда. Соның ішінде Әлімқұлов пен Қасымбековтің «Нұрсұлтан деп ат қойдым» атты кітабы. Кітапқа Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың құрметіне балаларының атын елбасының есімімен атаған азаматтардың жүрек жарды лебіздері мен ой-пікірлері арқау болған. Тағы сол сияқты кітаптардың бірі Бекниязовтың «Тұңғыш президент. Өлеңдер мен поэма» атты кітабы. Бұл кітапта ақын тәуелсіз еліміз туралы ой толғаулар мен елбасыға арналған көлемді туындыларын жинақтаған. Ұлтымыздың жарқын болашағына деген зор сеніммен жыр тербеген. Назарбаевтың бастамасымен тәуелсіз қазақ елінде дүниежүзілік тарихи маңызы бар істер атқарылды. 1991 жылдың күзінде 40 жылдан астам уақыт бойы адамзат баласына от бүркіп, апат қаупін төндіріп келген Семей ядролық сынақ полигоны жабылды. 459 ядролық жарылыс өткен бұл полигон енді мәңгіге тынышталды. Туған елінің тыныштығын, адамзаттың қауіпсіздігін ту еткен Назарбаев Америка құрама штаттарының, Ресейдің, Францияның билеушілерімен ұзақта күрделі келіссөздер жүргізіп, ядролық қаруды Қазақстаннан аластауға 1994 жылы келісті. Бұл біз үшін өте қымбат келісім еді. 1995 жылы соңғы ядролық қару қазақ елінен әкетілді. Осылайша адамзат тарихында тұңғыш рет жойқын қарудан ерікті түрде бас тартқан мемлекет пайда болды. Біз ұлы жолға шықтық, арманды сапарға аттандық. Қолымызда тәуелсіздіктің көк туы. Елтаңбамызда бар халықтың басын біріктірер киелі шаңырағымыз. Арманымызды алға апарар қанатты пырақтарымыз да бар. Лайым бетімізден жарылқасын. Үлкен жолдың үстінде бізді ата-бабаларымыздың аруағы желеп-жебеп жүрсін. Ел боламын десең, бесігіңді түзе. Еліңнің ұлы болсаң, еліңе жаның ашса, азаматтық намысың болса, қазақтың ұлттық жалғыз мемлекетінің нығайып, көркею жолында жан теріңді сығып жүр, еңбек ет. Жердің де, елдің де иесі өзің екеніңді ұмытпа, деген Назарбаевтың ұлағатты сөздері халық жадында мәңгіге қалады. Назарбаев өзінің ерен еңбегімен халқымен алға қойылған мақсат пен міндетті іске асыратын, елде, әлемде көлемді нәтижелерді көре алатын планетаралық деңгейдегі сирек және бақытты саясатшы. Жүздеген, мыңдаған жылдар өтер, бірақ Қазақстан Республикасының президенті, ұлт көшбасшысы Назарбаев Қазақстан және жаһандық әлемнің тарихында біздің еліміздің ұлы есімдер қатарынан өзінің лайықты және ерекше даңқты орнын алады деп, бүгінгі ашық дәріс сабағымызды аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет.